сәлеметсіздер ме гүлсер қауым? Бүгін сіздермен мен ташкент құрмасын үй жағдайында қалай өсіру керектігі жайында өзімнің тәжірибеммен бөліспекпін. Ташкент құрмасының адам ағзасына пайдасын айтпағанның өзінде оның өсіп тұрған жапырақтары үй ішіне сән беріп және сонымен бірге ауадағы кислородты тазартып адамдардың демалуына үй бөлмесінің ішінде өте жақсы жағдай жасайды. Ауаның жаңағы оттегінің тазарып тұруына өте үлкен көмегін тигізеді. Енді тікелей осы ташкент құрмасын дәндерінен қалай өсіру жайында айтайық. Ташкент құрмасының дәндерін жегеннен кейін біз мынадай кішкене ыдыстың ішіне салфетка қағазына орап ішіне салып қоямыз дәндерін. Енді сол салфеткадағы дәндерді сіздерге көрсетейін. Мінекей, мынау салфетка, салфетканы мінекей ашайық. Бұл жерде бірнеше құрманың дәндері жатыр, мінекей, дәндері жатыр. Бұны жаңағы ыдысқа салғаннан кейін сыртына күнде суды былай себелеп қоямыз. Суды жылқытып құюға болмайды. Мынау салфеткамен оралған кезде бұл дәндердің жаңағы несі дымқылданып тұрады дәндер, және сонымен бірге мына салфеткадан ауада өтіп тұрады. Әрі жылы үйде тұрған болғандықтан бұл өне бастайды. Мінекей, мынаны дәнді көретін болсақ, дәннің бір жақ ұшынан мынадай ғана өскін енді ғана шығып келе жатыр. Бұл ирелеңдеп, мына бір дәннен де шығып келе жатыр, мына ирелеңдеп кәдімгі спираль секілді жаңағы ұсын-ұсын болып ирелеңдеп бір неше 5-6 сантиметрге дейін өскеннен кейін оны топыраққа егуге болады. Осыдан бір ай бұрын, бір ай емес, екі ай бұрын, екі ай бұрын осылай тамырлаған дәндерді мынадай қысқа алдымен отырғыздым. Бұл отырғызған жаңағы құрма дәні мінекей уже 20 сантиметрде болып өсіп мынадай жапырақтар берді. Қазір жапырақтарын көрсетейін. Жалпақ жапырақтары. Мынау жан-жағының қызарып қалғандығы, өткенде мен бір удобрение құйған едім. Сол удобренияның кері әсер берді ме, осылай шеттері кейбір жапырақтардың қурап кетті. Міне, жапырағы осындай өте әдемі, анық қанық жасыл түсті жапырақ. Ал енді оның алдындағы еккен алғашқы жеген құрманың дәндерін біз мына үлкен ыдысқа отырғызып қойдық уже. Үлкен ыдысқа мінекей қараңыздар, үлкен құмыраға отырғыздық. Ал енді бұның бойы уже 30-40 сантиметрдей болды міне. Жапырақтары өте жалпақ жапырақтары мінекей қарасаңыздар. Бұл да жаңағы удобрение құйғаннан кішкене метрірек болды. Үлкен күрек болды дегеннен де бойы өсіп әдемі болып келеді. Жаңа жапырақтар шығып жатыр. Мінекей ташкент құрмасын егудің ешқандай да құпиясы жоқ. Тек қана жаңағы ішіндегі дәнін өндіріп тамырлатып алсақ болғаны. Тамырлатудың өзі ешқандай қиындығы жоқ. Келесі видеомда мен финики дейді ғой, кәдімгідей құрма бар емес па, дастарханға қойып жейтін жаңағы мынау не жақта өсетін, Сирия, Иран, Аравия жақта өсетін құрманы, финики құрманы қалай егуді көрсетемін. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Менің каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар.